Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Қалайсыздар? Жағдайларыңыз жақсы ма? Сабақтарыңызды 5-ке оқып жүрсіздер деген ойдамын. Негізі менің жағдайым жақсы, бірақ бір жағдайға байланысты бір ай видео шықпай жүрді менің каналымда. Яғни техникалық ақауларға байланысты бір ай көлемінде видеоларды шығара алмай жүрдім. Және де комментарийлардың бәрін оқып жүрдім. Оның ішінде жаңағы күтіп жүрген оқушылар да жазды: «Қашан шығады, апай, мынанша мынанша сабақтарды шығарыңызшы», – деген сондай комментарийларды оқып жүрдім. Бірақ өкінішке орай, сіздер сұраған жаңағы сабақтарды сала алмай жүрдім, шығара алмай жүрдім. Сол жаңағы айтқанымдай, техникалық жағдайға байланысты бір ай көлемінде видео шықпай жүрді. Енді келесі аптадан бастап, Алла қаласа, жаңағы келген сабақтардан ары қарай жалғастырып, видеоларды шығара беретін боламын. Екінші айтайын дегенім, менің каналымда 50 000 подписчик жиналыпты, яғни менің 50 000 көрермендерім бар екен. Сол 50 000 көрермендеріме алғысымды білдірейін дегенмін. Сіздерге көп көп рахмет, маған подписаться етіп, менің видеоларымды қарап, жақсы жақсы комментарий жазып, жақсы тілек жазып, маған жаңағы жақсы сөздер жазғандарыңыз үшін көп көп рахметімді айтамын. Сіздерге алғысым шексіз. Сол енді келесі аптада уже ары қарай видеолар шығатын болады. Сол сіздерге айтайын дегенім осы. Кешірім сұраймын тағы да видеолар шықпай жүргеніне. Енді Алла қаласа, келесі аптадан бастап барлығы жақсы болады. Ал келесі кездескенше, келесі аптада кездескенше, сау болыңыздар.